Қабанбай батырдың суреті деген сурет біраз адамның қалтасына түсіп кетті, маған да келіп түсті. Бірақ мынандай нәрсе бар ғой, ең алдыменен адамда күдік шығу керек қой. Өйткені Қабанбайды көрген ешкім жоқ, Қабанбай батыр суретке түсіріп алған ешкім жоқ. Өз басым бұл суретке сенбеймін. Себебі біріншіден былай бастайық. Қаракерей Қабанбай батыр туралы, Қабанбайдың жарамышы, Қабанбайдың түр сипаты, қансайлады қарады деген үлкен үлкен дастандар бар. Сол дастандардағы суретіне қабекеңнің бір мысқал жақындамайды. Егер Қытайдың сурет үш салты дейтін болса, онда Қытайменен Қабанбай батыр қай кезде кездесті? Бұл 1756 жылғы және 1758 жылғы Қандыжап және Мамырсу бітімдері кезінде кездесті. Ол кезде атамыз 65-тен асып кеткен кезі. Мына жерде 30 жастағы жігіт тұр ғой. Бір екінші Қаракерей Қабанбай батырдың енді бейнесінен бастайық, басынан бастайық. Бұл жігіттің басында далбағай тұр. Қазақ еш уақытта далбаға енбеген. Далбаң далбаң етіп деп, далбаңдама деп қазақ керісінше айтады ғой. Жалбағай киген ас, Қабанбай батырдың жалбағай қазы бар. Бірақ ол жалбағай мынандай емес, жұқа ғана киізден басылған жазда киетін киім. Алға да төмен қарай түссек, енді шапанына түссек мысалы үшін. Шапаны, қазақтың шапаны қос өңірлі ғой. Іштен байланады, соны сырттан одан болын байлайды. Мынау енді қолтықтың астынан байланған қалмақтың шапаны екен, түрінде тұр ғой тіпті. Соны оюының өзіне қарасаң біздің оюға келмейді ғой. Әрі Қаракерей Қабанбай батыр туралы дастандарда біздің білетініміз мынандай. Мысалы үшін маңдайы кере қарақсыз жалпақ екен, танауы дөңес келген талпақ екен деп біледі де, маңдайында қоян тобығы бопты. Оны батырлықтың белгісі дейді екен. Иегінде қып қызыл шоқтай жанып болған қалы болған екен, оны әулиеліктің белгісі дейді. Екі белгінің екеуі де жоқ, негізгі екі белгі солай ғой. Кең иықты құс төсті болған екен дейді. Мына жігітте кең иықта жоқ, құс төсті жоқ, бірақ денеленді. Ары қарай арт жағына қараш, арт жағына қарасақ киіз үй тұр. Қазақтың киіз үйі қандай? Жоғары жағынан бастайық. Мына киіз үйдің үстінде екі бірдей шаңырақ бар. Қазақта екі шаңырақ өмірде болған емес. Біреуі көтеріп түсіріп қоятын шаңырақ. Ары қарай уықтарына қарайық. Қазақтың киіз үйінің уығында қарын болады. Иіні. Мынада түк жоқ, қарын жоқ, тіп-тік. Сондықтан мына моңғолдың киіз үйі аласа боп келеді. Ары қарай қазақтың киіз үйінде атам заманнан бері келе жатқан киіз үйдің есігі екі жақты болады. Екі есік. Мына жерде бір ақ есік. Оның ар жағында туға қараңдаршы. Ылғи қос құйрықты ту. Қазақта қос құйрық ту ұстамаған, қазақ үш құйрықты тудан бастап ары кеткен. Міне осындай нәрселерге алып келгеннен кейін бұл Қабанбай батырдың суреті емес екеніне әркімнің көзі жетеді. Бірақ бір қызық нәрсе бар. Осы біреудің жақсы пейілінен туған. Ай мынау бір керемет суретке түскен жігіт екен, осыны Қабанбай деп елге ұстатып жіберейін, риза болып жүрсін деп. Бұл жерде жаман ниет жоқ болу керек, бірақ енді алдау ғой, өтірік қой. Өстіп біз енді жалғандыққа жібермеуіміз керек. Жалпы Қаракерей Қабанбай батыр ер төстік емес, кер құлатты кендебай емес, ер тарғын емес, нақтылы тарихи тұлға. Сондықтан біз Қаракерей Қабанбай батыр туралы болсын, Бөгенбай батыр туралы болсын, Керей Жәнібек туралы болсын, Баян батыр туралы болсын, тек қана тарихи деректермен сөйлеуіміз керек. Егер жөні келетін болса, біз осы мен аталған батырларды, оның ішінде Қаракерей Қабанбай батырды нақты тарихи тұлғасымен көрсету үшін кейде аңыздардан, поэмалардан, романдардан тазалап алшуда керек болады. Өйтпеген күнде біз бұл кісіні аңызға айландырып аламыз. Ал бұл нақтылы тарихи тұлға ғой. Анау 1968 жылы журналистика факультетіне түскен кезіміз ғой. Оны мұғалім Нұрғалиев ағамыз кімнің қай жақтан екенін сұрап отырады да, сол бір уақытта маған келді, қай жақтансың, Алакөлденмін. Наймансың ба? Найманмын. Қаракерейсің ба? Қаракереймін. Сен осы Қабанбай деген сөзді қайдан шыққан білесің бе деді. Ой, білемін, неге білмеймін. Енді бала кезден құлақта ғой. Көш келе жатқанда көштің алдында қабандар бөгеген екен. Соны ерасыл шәншіп тастап, содан Қабанбай аталды. Мырс етіп күлді, дұрыс қой елдің алдындағы деді. Бірақ содан кейін екінші вариант шықты ғой. Қабдеш ағамыздың варианты мына Дадабоз деген кітап шыққаннан кейін Қабдеш ағамыз ән тек түрлендірді. Жылқы бағып жүрсе, жылқыға қабан тиген екен, солар шәніп шытып, содан Қабанбай аталды деп. Оның жаңағы өзің айтып отырған Түптіқиянның деген кітапта да айтады, жауға мойын бұрмай қабан секілді шабады екен,
содан Қабанбай аталыпты дейді. Осы үш нұсқаның үшеуінде де әлсіздік бар. Бірінші дейінші уақытта көштің алдынан қабанша көшті, қабан көшті бөгемейді. Оның жаны бар ғой, біледі ғой өлетін жерін. Содан кейін ол жылқыға да қабан шаппайды, енді ауылдың баласымыз ғой. Ал енді жаңағыдай мойын бұрмай жауға шапқан адам ол бірінші оқтан өледі ғой. Солай ғой. Оның сол кезде нәкісін айтқаны, қазақ мемлекеті құрылғаннан осы Қабанбай аталарымыздың тұстарына шейін қазақ мемлекетінде хауан деген лауазым болды. Ол қазақтың қанынан кейінгі екінші адам. Күні бүгінге дейін түріктер сөйтіп хауан дейді, өздерінің премьер-министрлерін басып әжілерін деді. Шында да не деген, Сүлейман Великалапи дегендегі хауан деген сөз жүр. Енді осыдан шығуда мүмкін кім біледі енді ары қарай. Әртүрлі осылардың бәрін басын құрап сөйлеу керек қой. Құрамай сөйлегеннен кейін болды, Қабанбай шатысты боламыз.